Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡым сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның ҡунағы Россияның һәм Татарстанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре, танылған дикторыбыз, әҙәбиәт ғалимы, профессор Фуат Ғәлимуллин. Фуат абый, исәнмесез? Исәнмесез. Фуат абый, ялғышмасам, сез инде 16 йәшегездә үҙегезнең туған төбәгегез Күкмара жерлегендә жырчы булараҡ танылғансыз. Сезнең ничектер яшьлегегез менә шушы мәдәният сәнгать белән бәйле. Сез заманында авылыгызда клуб мөдире дә, район мәдәният йорты директоры да, халык театры җитәкчесе дә район җирлегендә. Бөтен ул шартларыгыз ничектер менә сезнең сәхнә юлыннан китәргә әзерләгән кебек. Әмма тормышта башкачарак килеп чыга. Тормышның күрәсең аның үз канунлары бар, үз агымы, һәм шул агым шактый көчле тәсирле. Ол сине күпме генә каршылыклар күрсәтсәң дә дигәндәй үз юлы белән алып китә. Аннан каршылык күрсәтү дигәне дөрес тә булмас. Бала шактан ук ничектер күңелемә ике белгечлек керде. Ул да булса укытучы булу һәм инде әлбәттә артист булу, сәнгать дөньясыннан китү. Һәм чынлап та менә миңа шулай туры килде. Ауылда иң беренче яшьләр Галиябану дигән әсәрне сәхнәгә куярга җыйналар икән, әмма инде бер үк вакытта җырлаучы да, гармунда уйнаучы да кешене һич таба алмыйлар. Шуннан берсе ничектер ишетеп калган бит. Әнә югарыштагы Фуат җырлый да, бераз гармунда кычкырта белә. Әйдә аны чакырыйк. Менә шулай иттереп, әле Галиябануына уйный торган кыз 2 яшкә өлкәнрәк иде. Кызлар болай да иртәрәк җитешә битәләр. Ул мине күрде дә, нинди малай, ничек уйныйм моның белән Халилне ди, бу кичкенә яшь малай бит әле бу ди. Анда Гизеттин дигән егет әйтте, менә син аны башта җырлатып кара, аннан соң әйтерсең ди. Аннан кеше кушу белән җырлап китү дә җайсыз бит әле. Шул инглизә исемле кыз иде инде ул. Ул җырлап җибәрде, мин аңа кушылдым. Ул әкрен-әкрен туктап калды, мин генә җырлап калдым. Аннан җырлап бетергәч әйтә: «Булды, уйныйбыз». Мин аны җырлый-җырлый сәхнәдә уйный-уйный үзем үстерәм әле ди. Менә шулай кереп кителде инде ул. Шулай да Фуат абый, менә җыр сәнгате сезнең ул уйыгызда бар идем. Менә мин җырчы була аларга мөмкинлек бар, минем мөмкинлегем бар. Сәхнәгә омтылыш ничектер менә шул юнәлеш буенча. Бар иде. Итәргеш бирүчеләр булдымы? Бар, бар иде, бар иде. Әнә шул шуннан башланып киткән сәхнә тормышы дигәндә иде. Киңәеп үсеп китте район һәвәскәрләре, смотрларына чакыра башладылар. Аннан мин беренче урыннарны алып, менә монда республикага җибәрделәр. Татар яшьләр фестивалендә. Менә 57 елда беренче яшьләрнең фестивале булды. Ул бәхет хезмәттә дип аталды. Мин шунда килдем. Нәкъ менә шул 16 яш иде инде ул. Максим Горки клубы бар иде. Бауман урамында әнә шул клубта җырладык. Аннан соң офицерлар йортының колонналы залында 40 қазы деген жырны башқардым мен. Менә шул шуннан соң инде мине инде Қазанларда жырлап қайтқан деп районда болған артист итеп йөртә башладылар. Ғұмыр бойы жырладым. Менә мәсәлән армияда да. Армияда әлбәттә анда инде русча жырларға керек. Русча жырлатып қарадылар да, Подмосковный Ширана жырлап күрсәткән идем. Йох, йох, син татарча гына жырла инде, чөнки русчаны татар бурылмалары белән, милизмнар белән. Милизмнар белән, әйе. Менә кайткач армиядан 1967 елда СССРның 50 еллыгы уңае белән Россия күләмендә үзешчән көчләргә смотр уздырылды. Шун яңадан мине Казанга сайлап җибәрделәр. Ә Казанда инде Россия смотрына сайлап алдылар.
Йылдыз Бурнашева иде, ол профессионал жырши кебек, Кабир Ниғыметжанов Минзәле яғыннан, һәм мин үшеу. Оларының жырлауы күрәсің инде тиешлі қысаларына тура келгендер. Мені шул Россия смотрына қадар бару үшін біраз әзірлерге болдылар, жырлау культурасына үйретірге, консерваторияға біркеттілер үш ойға. Анда Зөһрә Гәрәйұлы Байрашева деген профессор бар еді. Ол бик ұста инде тауыш қоюшы. Менә шул бір үш айда менің білен күн сайын үшіліп, зор оңышларға ерішті деп айталам мен. Аңаршы мен түбенірек тауыш білен жырлы едім. Зөһрә апайта, йоқ, сен тенорды. Әйе, менә шулай сөйләшуім менің түбен, әмі ол менің жоғары ноталарда, регистрда жырлауымны хуп көрді, әм шулай үйретті. Мен қазірді кішілер күлелер, жырлай башласам, скәмілімді кетем. Яғни, сіздің тауышығыз табиғатта баритон, жырлау тембірі тенор. Әйе, тенор, әйе. Мен шуннан соң, шул смотрдан қойтқа шынды, мен азур бөлеклер бірділер. Мұны ишеткен жыр бию ансамблінің сәнғат жетекшісі Жәуіт Құддусов. Ол мені шында оқ шақырып алды да, әйді біздің жыр бию ансамбліне деп шақырды емі. Құдалылар енді? Әйе, құдалылар. Әмінім енді шынлап та жыршы боласым келе. Шыннан ол айта, сені де 2-3 күнді танытам мен республикаға. Мені радиоға барабызды, язылабызды. Шоннан дей, біре башларлар, сені біле башларлар дей. Бардық, язылдық. Шоннан кімдір інді бір апа ұлшақта музыкал редакцияда үшлеуші? Радиода інді. Әйе, радиода. Олай та, мұна сен бір-екі сөзді әйт інді, нешік анда жырладың нінді тәсірлер болды, әйе, шолар біленді ұртақлаш, аннан жырыңна берір бізді. Шолай сөйлей башлаған едім. Тоқталы, тоқталы, тоқталы дейді де, жүгіріп шығап кетті ол. Әм кішілер жиіп кірді. Анда бейт студия, студия білен тегі оператор яғын терезе айырып тұра, терезенің тегі яғына бір 10-15 кіші кіріп тізілді. Әйді сөйлі дейлер емі. Бұлар сізге әйтмеше әгіне конкурс өткерелер. Әйі, конкурс өткерелер. Шолай сөйлі өдім, шыннан бір махабәт кіне көзлік кеген абы студияға кірді де, «Інім, сен қайда үрейсің, біз сені неше еллар үзлейбіз» дейді. Күптенден таныш көбек сізге. Әйді кел бізге, бір ярты ел ішінде фатырлы итем мен сені дей, әйді. Шыннан Жәуіт Құддусов абыяна барды менде, мейтен мен ашулай дей әйтедер. Сен алар шақырғаш бар енді, мен сені фатыр бірі алмайым, әйі. Фатир еш кіші үшін бік керек ұлды. Ақылы кіші еме. Нәшіл айттырып, радиода мен шол 67-ші елінің диктор болып үшілей башылады. Әлі біз бұл шырларға Фуат абай таған бір қатты әйләніп қайтырбыз. Міне бүгінгі күнде Фуат Ғалимуллинның жырлағанын қойша неше қойда ешітірге мүмкін? Қазір енді әлбәтті мен тегі қалық алына шығып, жыр лау сәнғаты білен шығыршылар ясамым. Әмі радиода менің 20-ге яқын язмаларым бар. Олар Екатерина Соколова білен язылған, баяншылар білен, бірсіне Георгий Рот ойнады фортепианода. Әмі ол язмаларым сақлана, әм өзімнен сұрамын шығына дегендей, әлбетті менің әбік рахметлі дискімні шығардылар. Бір 15 еллар электринді ол. Ешілік жыры деп атыла ол. Әміне шылайтырып, ол дискларымда ішен сау әлі. Қазір енді кіші ана тегі тәлінкеге көшіріп, үшіләді деп әйтелер. Әйе, аңа қол жеткені ел әлі. Фуат абай, міне сіздің үшін көп қырлы талант иесі болу, ол бәхет мә, мәшәқәт мә деп әйтеймі мә? Шынки жыршы да,
диктор да, жазушы да, тәнкитчи да, китаплар авторы да, әдәбият галиме да, кой вакыт бер генә дилбегене тартып барсаң икән ул дип уйланган чакларыгыз булмадымы? Юк, ни өчен дигән вакытта менә эш төрен алыштыру ул ничектер күңелгә рәхәтлек бирә. Ниндидер эшнең бер төреннән арыган буласың, алҗыган буласың, инде икенче төргә кирешеп киткәч, ул теге ял кебек булып китә. Шуңа күрә төрле-төрле шөгыльләр белән кайнашу ул һич кенә дә арытмый, алҗытмый. Менә яңалык. Шуңа күрә мин һич кенә дә авырсынмадым. Бөтенесен үз вакытында башкарып барырга тырыштым. Инде менә шул диктор хезмәтендә байтак эшләгәч, ничектер Казан педагогия институтына укытырга чакыргач, менә үлчәп карадым да бик авырлык белән генә көчкә аерылып радиодан китеп бардым. Менә радиога килгән чакларны сез искә төшердегез. Сезнең бит инде Кукмарадан Казанга күченүнең төп сәбәбе шушы радиода шулашлау белән бәйле бит инде. Шулай, шулай. Менә конкурс, кайбер чыганакларда конкурста дип язалар, радио алып баручыларның конкурста катнашу дип күрәбез. Сезнең истәлекләрдә ул менә шундый очраклы рәвештә дип әйтик, кирип киткән радиога. Сезнең заманда дип әйтик, менә бу алып баручыларны, дикторларны радиога сайлап алу, аның үлгісі төләпләре ни дәрәҗәдә катгы иде? Бу мин очраклы рәвештәгесен сөйләдем. Әлбәттә, алар аның белән генә шикләнмәделәр. Күрәсең, анда билгеле бер тәртибе бар. Ир дикторга конкурс игълан иттеләр, һәм миңа да катнашырга куштылар. Һәм инде, әлбәттә, мин анда җиңеп чыккан булып чыктым. Шуңа күрә дөресен әйткән вакытта конкурс аша узган булып чыктым. Сезнең көндәшләрегез, алар саллы җитди кешеләр идеме? Һәм алар арасында, катнашкан кешеләр арасында әле бүгенгә танылган шәхесләр бармы? Алар кызык эшләделәр, без бер-беребезне белмәдек. Очраштырмадылар алар безне. Менә без үзебез киләбез дә язып китәбез, һәм инде нәтиҗәсен көтәбез. Шуңа күрә мин әйтә дә алмыйм. Кемнәр белән? Сез йөзгә йөз, күзгә күз очрашмадыгыз. Очрашмадык. Әлбәттә, аның инде бер үлчәмнәре, критерийлары, үрнәкләре бар иде. Ни өчен дигән вакытта безгә кадәр бик тә талантлы дикторлар эшләде бит инде. Айрат Арысланов, Эльс Гаделев бик талантлы диктор иде. Менә мин нәкъ Эльс Гаделевне алыштырдым да инде. Башта алардан нәрсә әйтерләр икән дип куркыбрак та йөрдем. Ләкин алар бик киң күңелле кеше булып чыктылар. Ярдәм итеп, шулай дустана мөнәсәбәт булыр дип эшли, чынлап та күнегәсең, өйрәнәсең. Мәсәлән, беренче вакытларда студиягә кереп, я Камал апа белән, я Мәрьям апа белән без аралашып шушылай укый идек бит инде. Алар аралаша, ә мин бер үзем ир диктор. Бер соңгы хәбәр укып чыкканчы күлмәгем каушаудан, тирләүдән аркага ябыша торган иде. Менә шундый бер каушау. Шуннан бер 3-4 ай эшләгәч булса кирәк, мине Мәскәүгә Бөтен Союз радиосына курсларга җибәрделәр. 3 айлык курсларга. Менә шунда Валентина Сергеевна дигән Соловьева бик әйбәт диктор бар иде. Шуннан сорыйм. Менә әйтегез әле, мин каушыйм укыган вакытта. Менә шул микрофонны ачкач, ничектер каушап китәм. Ничек шуны бетерергә? Әнигә каушыйсың? Менә күз алдыма килә Татарстан, Тыңлый, Башкортстан, Киров өлкәләре, Ульяновск, бик зур регионнар күз алдыма килә. Шуларны күз алдына китерәм дә каушап китәм. Миллионнар тыңлый бит минем әйтәм.
Олайты, әсінің миллион кішінің бірге жиылып, радио тыңлағанын қашан көргенің бар. Аны бейтіміне, үйді бір әбей ұйық бейліп отыра, шигу-шиге қызлар, бір кіші, екі кіші тыңлай құлақ салып, шыңа көрі сен бір кішіге сүйлі. Миллионны көз алдыңа кетірсен, онын өзіннен өзі шул миллионларға жеткіре тұрған етіп, тауышыңны күшшендірге керек емі. Әміне сен яғымылығына етіп, бір кішінің құлағын еркелі. Міне көз алдыңа кетір, кім сені әр уақыт тыңлап бара. Менің шонда оқ, әні әлбәтті, ұсақты әні сен сау. Нұқырат алаңында абай білен еші еденді ол, ол бүттін тапшыруларыны менің тыңлап бара. Міне шол әні еңі әгіне сүйлі. Қайтқаш мен, міне шол кішкене әгіне, ғады егіне бір кенеш, шол қадар ярдам етті. Қазанға қайтқаш, енді жайығына еркінләп кіне сүйлей башыладым. Қара сені Мәскәуден ішіп үйретіп жүрген. Дұрыс ел көрсәткенде. Әйе, дұрыс ел, әйе. Міне, мен нешілерге тиеш, бүтін Союз радиосында. Мен неше 100 миллион нартыңлы емі. Әйе, шыңа көрі, міне, сен бір кішіге. Ғады егіне кенеш, тұрмышқа жетерлік, өмір бойына. Фуат абай, сіз енді міне ұзған ғасырның 60-70 жылларындағы радио білен бүгінгі 21-ші ғасыр татар радиосы арасындағы бейленішлеріні, айырмалықларыны сізден де көбірек аңлаушы, білуші юқтыр деп есептеймін. Міне, мен айтмаймын, біз нендей оңышларға еріштік деп айта алмаймын. Біздің міне шушы үлкеде, радио үлкесінде, татар радио үлкесінде нендей өзгерішлеріміз позитив, яғни оңай көрсеткішлерге кетірді. Қой сияқтан біз шегендік ме, нәрсәдір жетішмей, нәрсәні жоғалттық. Әй, мұна мен радиодан кетсенде, ләкен ғымырға шында қалдым. Әй, мені бір уақытта да шет итмәділер, әр уақыт шақырып тұрдылар, таушым радиодан, әнашыл 50 елдан артық енді яңғырап тұра, шыңа көрі радионың ішке тұрмышынан да хабардар бүтінісін біліп барам. Ол уақытта әлбәтті радио ол көзісінде қош еді, шынки бірден бір радио еді ол. Бүттін кіші шыңа қорап тұра, Қазан Татарстан радиосы сүйлеген уақытқа бүтін ішлерін бітіріп, тыңларға әзірденілер, тыңлайлар. Хәм біз де міне оларға көңілі болсын, олар көңіліне барып жетсін дейіп тұрышып үшілі едік. Міне шушы яқтан радио сөзіне шул қадар құлақ салалар еді. Біздің радионың сүйлемі ол енді мұғалімлік еті өші бір шушындай информация шарасы еді. Міне диктор фәләнше етіп әйткен екен, демек ол дұрыс. Эталон деп қабыл етелер. Қабыл етелер еді, қарайлар еді. Шыңа көрі міне біз де өзімізге ес кеткіш төлепшен едік. Нендей де болса сөзіне дұрыс басын білен әйтмесең, нәрседір шушылай ялғыш кетсе, анан күн бойы қызарып үйресің енді міне шыңа ешіткен нәрдір еді, нәрсе деп ойладылар екен. Міне шушындай ес кеткіш зор жауаплылық білен. Анан радиода Ғұсман Ахмаджанов деген режиссер бар еді. Ол енді тіл білімінің, әдәбиятының, ғумен, бүтін нәрсенің энциклопедиясы, шул қадар хабардар кіші. Міне оңардан сұрай едік біз. Яки язған уақытта ол әйтіп жібере, міне бұл сөзіңіз былай болмады, бұғай әлі. Әгер де ол да әйте алмаса, қол астында онларша сөзлік еді біздің. Міне студияда сөзліклер. Шикленген сөзі біздің шул сөзліклерден табып қарамайша, біз эфирға яңғыратмай тұрған едік. Міне шул қадар зор төлепшенлік. Әлбәтте енді қазір қазанышлар бар екен, ол енді техник мүмкінліклер яғынан. Ләкен техник мүмкінліклерді де біз бік нық әлләне орға кеттік деп айтып ұмын? Орға кеттік әлі.
Нишен деген уақытта, ол уақытта ұзын толқында сөйлейдірек. 1181 метр. Ол радио тапшыруларына, айтам бейт, бүтін идел бұйытынлы иді. Башқырстан тулысынша, Екиров үлкәсі, Ульянслар, Мордовиялар. Хатта башта Ульянский да шулай болды. Киров иң ахырға қадар біздің радиостанциядан сөйлейлер иді. Кировтан шыбықлар бойынша Қазанға келеді, шул станциядан эфирға шыға иді. Демек, бүтін Киров үлкәсін қоплаған деген сөз. Киров үлкәсі ол Архангел үлкәлеріне қадар түнек, біз океана шаққына барып жетмей. Міне шундай күшлі радиостанция еді біздің. Онан енді орта толқынға көшірділер, әлі онсы да яры еді. Қазіргі уақытта, міне шушы орта толқынларыны бітіргеш, FM-ға көшірділер. Хатта Татарстан радиосын әйтірге керек, УКВ толқынына көшіріп тұрдылар бейді. Бір-екі ел сөйледі бұл. Һәм үзінің тыңлаушыларын юғалтты, юғалтты. Міне бір ел ярым шамасы инде хазір FM-нің әйбәт толқынына көшірділер. Һәм республика бойынша оннарша ретрансляторлар тұташтырдылар. Яғни Татарстан радиосы бүтін республикабызны иңлей ол хазіргі уақытта. Ләкин ол толқыннар түрлі регионнықы түрліше. Бірігіне түгіл. Бірігіне түгіл. Шуңа көрі оның ретін білушілер бік аз. Қояғына бармайым, сіздің радио сөйлемей бі ғай ол қазір дейлер. Онан мен қоя нендей радио сіздің? Тігілерге күліп бірем де, істілер әкейте. Қора істен екелелі дейлер. Екінші жақтан, Фуат табы, сіздің шырда деп әйтегенде, бір радио қазір енді тотар радиолары, FM станциялары шақты деп әйтек. Әйімі, яғни сон яғынан оларының артуы күзетілі. Әмі түп кемшілік нәрсе де деп санысыз. Іштәлікте нәрсе біздің бүгін жетішмей FM радиоларға, алып барушыларға, сөйлеушілерге. Түп кемшілік өз жүзлері болмау. Ең зор кемшіліклері. Шынки FM радиостанцияларын тыңлаған уақытта, әна шул жырлар арасына кіріп, жырдағы бигрәкте ахырғы сөзлерін электіріп алаларда, анан коментарий ясаруға кірішелер. Алдан әзірленмеген бұла ол, фикір топланмаған бұла. Экспромтып, деп айтады. Экспромт қана бұла ол. Е, фикірлер үйішіп жете, е, үйішіп жетмей іме. Міне шушы әйбір. Екіншісі, ол да болса, аларыны өз жүзі жетмей деп айтам бейт. Ол да болса, шулық бірік музыканы ойнату, әм енді әйе халқыбызның бұрыннан келген мұңлы күйлеріне, мұңлы музыкал әсерлеріне, композиторларыбыздың классик әсерлеріне иқтибар болмау, әм енді шул үш ноты білен, әм аның сөзлері шушы қадар ұйышмаған бұла, шағирәне түгіл, ол өзішшенлікті түгіл, мұна өзішшенліктен түбен дәрежеде кімнің башына нәрсе келе шуны құрыштырған текстлар алар. Шуңа көре мен аларыны ешкіне де тыңлай алмайым. Мұна бұлғар... Мұна мен сұрауымны ауыздан тартып алдығыз, радиоларыны тыңлай аласын ба деп, FM радиоларын, ғойман татар радиоларын. Өзіңіз жауап бердіңіз, тыңлай алмайым деп. Мұна бұлғар радиосында тәртіп тапшыруларын бере башладылар. Соңғы уақытта, яңа елдан 6 сағат бола, түрлі уақытларда 2-шар сағат берелер. Мен шул уақытыны туры кейтіріп тыңлайым. Шынки оларда еме мәғіне бар, оларда халқыбыздың рухы бар, оларда тарихыбызда бар, ғұрыф-ғадетлерібізді, фольклорыбызда бар. Мұна шушындай халық үшін керекілі болған бүтін әйбірлер бар. Тілі біз тұрында да анда бек матур тапшы олар. Оларыны мінәттен ғылайым. Ләкен олар қызғаныш бек аз көлемді.
Фотоби, а насам бит мене, нерсеген адисекте, заман узгере, име, дуньяга караш узгере, ешеу ираушу узгере, ешлер башкатерле бугун, шулай битинди. Меселен, сизнин буундагы ешлер билен бугунгы буун ешлер арасында айырма биг зор. Яғни, меселен, ол мәгълүмәт дә күчле. Ешлерни, бәлки радиоларның бер яктан тилеги, омтылышы яширек катламны да үзләренә тарту, җәлеп итү максатында ниндидер үзгәрешләр, ниндидер сөйләм үзгәрешләр, сөйләм стилләре, тизлек дип әйтим мин дә. Шул ук вакытта без менә бу яш буынны ничек тартып торырга тиеш радиога? Әгәр дә менә шушы бер 60-70 еллар стилендә генә барсак, без аларны югалтып бетермәбезме? Юк, әлбәттә. Кабул итә алырлармы? Сүзләрегездә хаклык зур. Әйе, бүгенге яшьләрнең үз тормышны аңлаулары шушылай бит, матурлыкны аңлаулары, аннан соң яшьләргә бик нык басым ясый, тәэсир итә. Әйе, рус мәйданындагы яки дөнья мәйданындагы музыка, җыр, алардан бөтенләй читкә китеп тә булмыйдыр. Ул радиостанцияләрнең киңчелеген генә күрмәскә кирәк, бәлки иң зур казанышлары ул да булса, менә шул яшьләрнең, бүгенге яшьләрнең зәвыкларына туры китерергә омтылып, әле алар татар телен яшәтәләр. Әйе, ул җырларда татар теле, әйе, татар гаме, әйе, алар бит татар сүзләре дип әйтәләр. Безнең халкыбызның рухи дөньясына каршы эчтәлек юк аларда. Менә шуңа күрә аларда бик файдалы. Әйе, менә бүгенге тыңлаучыларны үз орбитабызда тоту өчен. Аннан соң мин сөенәм дә, менә бу яшьләр арасыннан име алар иҗат итәләр, омтылалар, нәрсәдер матурлык тудырырга омтылалар. Бу да бик әйбәт. Ләкин шуны шул әдәби киртәләргә кереп, нигезләргә куеп эшләсеннәр иде. Теләсә ничек түгел. Ни өчен дигән вакытта алар бер үк вакытта яшьләрнең зәвыгын тәрбияләләр. Ягъни әз генә алар үстенрәк булсыннар, яшьләрне үз артларыннан ияртеп бара торган булсыннар. Менә шундый теләк. Әлбәттә, 60-70 елларга кайта да алмыйлар алар. Әйе, хәзер аларның тәрбияләре дә икенче. Әйе, менә бары тик шул турыда гына бара. Димәк, шушы яңаша яңгыраулар белән, яңаша стильләр белән мавыккан вакытта алар шулай да онытып бетермәсеннәр иде халкыбызның асыл нигезләрен. Һәм шуларны алып чыксыннар иде яңа мәйданнарга. Менә шуны әйтәсе килә. Инде кабатта менә сезнең яшьлеккә, сезнең балачакка әйләнеп кайтыйк әле. Сез бит сугыш чорында туган бала, әтисез ятим үскән буын кешесе. Шулай. Мөхәммәт абый Мәхдиевнең без 41 ел балалары әсәрендә кебек, сез нәкъ менә 41 ел баласы. Әлеге чор кешеләре белән минем үземә дә шактый аралашырга туры килә. Минем үз әтиянем дә нәкъ шундый язмышны кичергән, әтисез үскәннәр. Мин сорамыйм, әтисез үсү авыр булдымы дип. Әлбәттә авыр. Ни дәрәҗәдә ул сезгә авыр булды? Әлбәттә, аны сорамасаң да аңлашыла инде, ул шулай бит. Менә сугышка әтине 41 елның 14 августында алалар. Әни 3 ир бала белән кала. Миңа нибары 3 ай. Әти мин тугач бик матур ул тимерче булган безнең әти бик оста бәбей арбасы ясап биргән. Әни шул арба белән, ул инде теге тирбәлә торган арба, сиртмәле мине Кукмарага станциягә кадәр озата барган. Менә шунда поездды кинәт кычкырып җибәрде дә, мин шәшрәп китеп елый башлаганмын инде. Поезд тавышына. Әйе, поезд тавышына. Бигрәк авыр хәлдә каласың бит, Нурхаят. Ни шикләр
тәрбиелерсің инде. Міне, көңілім сізе, мен ұзақ тұрмам, қайтырмын. Ол вақытта биталар соғыш тез бітер деп ойлағандар. Шынки соғыш алдынан пропаганда шол қары күшлі бола, біздің армия күшлі, ең шушындай қуатлы, оңа қаршы тұрлық күшлер юқ, шоңа көре тез бітер деп емі. Міне кетуге де бола, һәм енді ол шол 41-ші елінің декабр айында Мәскеу янында ятып та қала. Үш бала, ұлысына 7 яш, ортаншысы 4 яш, миңа 3-4 ай емі. Әлбәтті ауыр, яры әлі үйде міне әбей болған бізіне қарап тұрырға. Үш баласы бар деп тұрмағаннар, әнені жәй күннәрінде енді күнтін үште, ұрақта, түп, көш, колхозда әқышыларын орман кесерге жіберелер екен. Мына бірер ай, екшер ай тұрып қайталар. Мына шул әби юқлы барлы ризық білен бізді балаларыны қарап тәрбиелеп тұра алған. Істәліктеріңіздің бірсінде сіз әнеңіздің Көкмараға барып, бәрәңге сатып қойтқанда қоршы алған вақытларын шулай тәсірлі сағынып іске сүйлейсіз. Ол күштенешке іпі екмек көтеріп қайтатырған болған. Әміне болған шындай вақытлар бұш құл білен қойтқан шақлары да. Шолай. Ол вақытта әнегі сізге нәрсе деп айтып тұрған еді? Күштенешке де түгіл. Әміне шол Көкмараға барып, анда бір десте юмырқа ма дегендей, нәрседір сатып, үйімі бірәңгі ме, ақшаға әйләндіріп, бір болса да ипи алып қайтырға тұрышқанлар. Шынки үйде ипи салырлық ризық ұн жоқ, ұн жоқ үйі. Ол қайтқан уақытта, міне ипилі қайтқан шағында, Көкмарадан анда Киндіркөл ауылына мініп кетесің де, тау аша ұзып, біздің ауыл қаршында биік тау, шол таудан түшейінді ол. Біз әне қайтыр уақыт жеткеш, әне шол тау башына қарап тұра едікті, енді ол тау башына келіп шыққаш, аның юрішіннен, гәуде тұтышыннан дегендей, ипи бар деген біліне еді. Біз юріп қаршына міне біз, ол енді бір қиыр шыққына бірі, көпләп біріге ярамы, аны неше күн тұтарға керек бітәлі, еме. Міне шырынды сүйініш. Әйінді күн бойы тұрып та ширатта Көкмарада бір ипи алмышы қайтқан уақытларда болады. Алды шақта енді біз әйтәбіз аяқ атлауынан білебіз. Міне юғы екен, қаршы югірмейбіз енді, танышқына еме көтіп алабыз. Міне шулай еді, шулай. Фат абай, міне икмәктің темін, аның қадірін егіншіден де яқшырақ, ауыл баласындан да яқшырақ білеген кіші жоқтыр. Бигерек тәмір шушы ашылық шырларын өткерген. Сізге бит болашақтан плугар, яғни суқашы болып, үйерге да тұры келген, іштерге тұры келген. Демек сіз жерінің тәмін яқшы білесіз. Клуб мүдері болып, ішлей башылағанши 2 ел плугар болып, ішлерге тұры келді. Тузан ішінде, емі, күн түн дегендей, яры әлі шонысы МТС-қа бұйсына еді тракторлар ұлшағында. МТС енді дәулет предприятиесі атала. Шонда ішлеген кішілерге әзмез ақша берелер еді. Мұна бір ең бірінші шушы ішлегенлікке ақша берділер де, трактор вагонында кассир келіп, Леша енді 99 сум ақша мина тиді. Ғимады ханафи бар еді тракторшы. Эх, әзгіне тұршмағансың, 100 сум аласың боласы екен дейім. Ләкен шул 99 сум әнені шул қадар сүйіндірді еме. Шынки колхозда неше еллар үшлет, бір тиін ақша алмайлар ебетенді. Әне таяқ қағына үшлелер еді еме. Яры дей, мұнсына дей, өзіңе кейім алырбыз, кіші арасында үйрейсің дей. Міне шол әтей үлгенлікке үш балаға 72 сон пособие берелері. Ай сайын кетірелер шол ақшаны клубқа. Шол
акча берүүчүгө ээрип, налог агенти келе. Мына бир үстөлдө акчаны бирелер. Икинчисине барып төлөйсүң да, ал сага кагаз бере, квитанция. Эле шуңа эни сүйүнөдүрү. Эй рахмат инде хукуматка, шушу пособие болмаса ничекилер төлөр идик мына дей. Деп мына мына шундай хал. Шуңа күрө кийимде алып болмый. Нерсе де болса, ризықта алып болмай. Ана шул көкей саталсаң барып, бірәңі саталсаң, бірәр ипи алып қайтасың енді. Бүтен йоқ еді. 43-ші йылына әни шишіне башлады. Міне ашқа кесілген кіші шишіне екен ол. Шуннан башлана екен аның хәләкәті. Әби көрді де, ирин фронтта, соғышта, бу балаларын мында аштан үлсе, хүкумет, ауыл сәуеті нәрсе деп әйтер, жетекләп түш балаларыны дейіп, әби өзі мені көтеріп, тігі балалар өзләрі түшіп енді, мұна канцлерге түшкөш, көрділер шушы хәліні, бигрәкті әнійні, әнійні көресің ол, нәрсетір тігі ризық қолына келіп кірсе, бізге қаптырған енді. Ауызынан үзіп. Бізге қаптырған, өзі ашамаған. Шушы халіні көріп, Шәмсеттин Минажы деген колхоз рейсі еді ол шағында. Бізіні колхозшыларыны ашата тұрған столовый колхоздың шуңа бір кеттілер. Үш баланы да. Анда Мәлике апа деген аш пүруші үшлидіріе. Ол енді шында күндіз ашата тағын нешектір ешіріп күне дегендей бірер банкаға кастрол ішінерсеге үйгөлі салып жібере. Міне шының білен исен қалдық. Әні де тірлікнеріп кетті. Андан күзге енді өзіміздің бәрәңгілер жетішкеш шушылай бәрәңгіге дейіндік деген бұл. Міне шушынды кризисларда болып алды. Ол неде колхоз столовыйында Америкадан келген консервалардан бұтқа пішірелер еді. Аны Америка бұтқасы деп үрттілер енді. Міне бізіні шул Америка бұтқасы исән қалдырды деп әні сөйләп үрдейін соңынан аңладым енді мен мұны. Фуат ағы, міне қой вақыт ижат кішілеріне административ үшіні жетекшілік үшілінде башқарға тұры келі. Бұл несбеттен сіз неде мен әшуші қатылам ижат кішілеріне мен кіртірейдім. Сізге заманында 2 шақырылыш дәулет советі депутаты бұларға тұры келді. 2 тапқыр сізіне язушылар бірлігі рейсі етіп сөйләп қойдылар. Міне бұл жетекшілік вазифалары деп әйтек. Фуат абай, сіз аны шын көңілден міне жаратып башқардыңыз мы? Бұлдым ұшынды уақытлар керек үшін деген уақытларда міне бұл хистер иліге илейді ме? Міне мен ғұмыр бойы әр уақыт жетекші болып үшіледім. Қайдан... 16 яштан деп әйтеген, балашақтан. Балашақтан. Клуб мүдерінден башлап. Клуб мүдері, колхоз комсомол секретәрі. Анан мені районға алдылар, район комсомол үйішмасында үйімі үшіледім. Армияға барсам, онда бір ел оқыдым да мен курсларда енді қарби үйретулерді мәктепті сержан етіп шығардылар да, мені бүтін іштен, бүтін қызметлерден айырылған комсомол секретарі етіп сайладылар еме. Мені әр уақыт жетекшілік. Енді институтта бұлайғына оқытырмын деген едім. Тарих филология факультетінің деканы еттілер еме. Хәм мені язушылар күтмегенде өзлерінің рейсілері етіп сайладылар. Мен дүрісін әйтірге керек, мені шул әдәбиятқа сәнғәтке ұмтылышым зұр болу сәбәпілі кішкенеден бик көп оқып бардым. Татар әдәбиятында, рус әдәбиятында, армейді, дүния әдәбиятын бик қаты үйренерге тұрыштым. Әдәбиятын яратушы кіші боларақ, енді сені бұ үшінің башына қойғаннар екен, бүттін мәшәқәтлерімні, бүттін ғаиле қайғыларын ұнытып,
бары тек үземне шушындағы ішке тупладым. Фуат абай, мені тотар мәдениеті, тотар сәнғаты күгінде яқты маяқ болып яңған біздің шәхісләребізнің балалары, ұнықлары, она тілі білмеуі арқасында олар адресіне шақты тәңқит сөзлерін яңғыраталар бүгінгі күнде де. Әлбетте, бұл проблема сізнің ғайлеге қағылмай. Менің білуімше, сізнің балаларығызда, ұнықларығызда, татар тілінде, ана тілінде рәхәттеніп, аралашалар, сөйлешелер. Әлбетте, сіз башқалар үшін жауап беруге тиіш түгел бұл ұшырақта. Әмме ләкин, міне бұл көрінішке сіз несік бейелер едіңіз бұл көрінішіне? Шулайда. Татар кішісі боларақ. Балаларының нинди болуы ата-анаға бәйле. Әйе, Макаренко әйткен, балаларыңызны тәрбиелеп азапланмағыз. Олар сізге ұқшарға тұршалар. Өзегіз тәрбиелі болығыз. Міне шул балаларды тәрбиелі болар. Шуңа көре тіл мәселесінде өзіміздің қағиде мұндай болды. Ишектен біз бүтән тіліні кіртмедік. Әйе. Ну, әлбетте, радио, телевидение тапшырулары, қарайсың енді, сөзде жоқ, оралашқан уақытта енді. Мен татарша ғана білем, деп айта тұрған едім балаларға, ұнықларға. Әйе. Алығыз Нұрихан аға Фаттахны, аның да балалары, әне, Дербушкидан да ары кетіп ешеді бейт ол. Әйе. Түгі карьер деген жерде. Әйе. Өзінің балаларын 10-шы интернатқа, мен шу Шамил Усманов орамына кетіріп, оқытты, неше еллар ертірге керек бейт. Әйе. Аяз Ғилажевның, Нақия апаның балалары, нендей ир егітлер алар, татар тілін рахатлендіріп білелер, ижап ителер татар тілінде. Искендер нинди зур ғалим, әлі шуның үстінде бүтән тілләрінде білелер. Бар андай ғаиләләр. Міне Резиде апа Уәлиеваның малайлары шул қайыр матур итеп саф татарша сөйләшәләр. Һәм башқалар. Бүген бұл мәсьәлә дип әйтик, шын мәгънәсендә безнең Россия масштабында, Татарстан ғына түгел, Россия масштабында төпсез құйы кебек. Міне бұл проблемадан шығу дип әйтик. Бүгінгі күндә біз ана тілін оқыту турында сөз алып барабыз мектеплерде. Әбит түптен масштаблы рәвештә уйлап карасаң, монда бит татар тілін генә оқыту түгел, ә безнең татар мәктәпләрендә балаларны башка фәннәрне дә татарча оқыту турында зур проблема килеп туа бит әле. Ярый ла әле безнең шипчи дип әйтик, татар авылларында әле бүгенге көндә бөтен фәннәр диярлек татарча укытыла, ә менә район үзәкләрендә татар мәктәбе булып саналган уку йортларында бүгенге көндә түгел фәннәр, күп фәннәр рус телендә алып барыла. Ягъни балаларның, татар балаларының турдан туры бу телне ана теленнән куллану даирәсе көннән көн кими булып чыга бит. Шулай. Бу проблеманы без шеше алабызмы? И әллә инде бу безнең котылгысызмы? Безнең мәктәпләребез урыслашып барамы фәннәрне укытуда? Бу тип-тигез урында эшләнгән хәл булды. Менә соңгы Дәүләт Советы сессиясендә Фәннәр академиясе президенты Мәгъзүм Хәмимуллович шушы хәлнең килеп чыгуының эволюциясен бик әйбәт итеп аңлатты. Һәм ул чынлап та шул кадәр төгәл итеп эшләнгән чыгыш булды. Әйе, бөтен сорауларга ул жауапны бирде. Ишынлап та оқу елы ортасында шушындай хәл китереп чыгару ол инде дөрес гамәл түгел иде. Һәм моны минемчә барлык асчылык милләтләр Россия Федерациясендәге үзләренә шактый зур борчу итеп кабул иттеләр. Һәм бу аларны туплады, әйе, фикерін, әйе, үзләрін якын айтты. Менә шушы хәвеф хәтер алдында аларның берләшүенә китерде. Менә Мәскәүдә булган түгәрәк өстәл,
Шибаксарда болған түгерек үстел, һәм әлі Қазанда да андай түгерек үстел болды. Һәм оларда мәсәле шул қадар кискен итеп қойылды. Һәм барлық республикалар диярлік Россия Федерациясының үзәк жетекшілігіне мұражағатлар қабыл иттілер. Һәм бу мұражағатлар менімше ишетілді. Мұны аңладылар болса керек көпмедір дәрежеде. Һәм Дәулет Думасында да соңғы уақытта сессия алдынан мен 19-нда июньнің бұл мәселені бірінші оқылышта қарайлар, һәм Дәулет Советы өзінің қарарын шығарыр, һәм бізні енді юатырға тырышалар. Мәктәпләрнең оқу программасындағы төп өлешендә қола ана телләре дип әйтеп, ләкин бер җитешмәгән безне қорқыта торган урыны бар. Ул да булса, ата-аналар кайсы телдә оқу мәсьәләсен үзләре сайлап алырга тиешләр, ирекле сайлап алырга тиешләр дигән урыны бар. Без моның белән һич кенә дә килешә алмыйбыз, чөнки без үзебезнең ата-аналарыбызны, милләтебезне сайлап ала алмаган кебек, туган телебезне дә сайлап ала алмыйбыз. Ул Ходай тарафыннан бирелгән, совет хакимияте елларында сайлап, ата-аналар сайлады дип, мәктәпләрне бүтән телгә күчерү тормышка ашырылды. Без аның нәрсә икәнен беләбез. Шуңа күрә без хәзер инде икенче менә шушы пункты өчендә көрәшергә тиешбез. Миңа күптән түгел бер туганым татар теле укытучысы белән сөйләшеп утырырга туры килде. Совет чоры язучыларының күп кенә әсәрләрен бүгенге балалар ди бик кабул итеп бетермиләр. Ягъни алар аны аңларга гына теләми, ничектер аңлау дәрәҗәсендә түгел, аларга ул бөтенләй шит ят планетадан килгән әсәр кебек ди. Бәлки безгә дәреслекләргә дә менә бу әдәбият эчтәлеге ягыннан үзгәрешләр кертергә кирәктер. Кирәктер, чөнки камиллекнең аның чиге юк. Ләкин инде менә 1990-нчы еллардан соң өр-яңа программалар түзілді, һәм ул программалар буенча 4 ел сайын дәреслек чыгарып киләбез. Һәр 4 ел сайын әнә шушы нәрсәләрдән арындыра бардык. Бүгенге көндә татар мәктәпләре өчен төзелгән программалар, анда әсәрләр, дәреслекләр, алар инде оқучыларның бүгенге карашларына туры килә торган. Әлбәттә, тагын бер карап чыгу зыян итмәс. Ә инде рус мәктәпләрендә укучы татар балалар өчен без моны эшләдек. Әйе, хәзер шул кадәр алар өчен аңлаешлы, алар кабул итәрлек дәреслекләр эшләнде. Аларны узган ел инде бастырып чыгарырга тиеш идек. Ләкин шушы хәл-әхвәлләр килеп чыккач, аларны салып куйдылар, хәрәкәтсез ята. Менә хәзер инде мәсьәлә уңай хәл ителә башласа, рус мәктәпләрендә укучы татар балалары өчен дәреслекләребез әзер. Аларны да бер карап чыгарга кирәк. Менә бит Владимир Владимирович Путин Ешкар Аладагы чыгышында нәрсә диде? Үз ана теле булмаган балаларны күшләп теге яки бу телгә өйрәтүне туктатыйк диде ул. Әйе. Димәк, нәкъ шушы категориягә карый бит ул. Әйе. Күз көне шушы тел мәсьәләсендә мәктәпләр белән эш иткәндә саф татар мәктәпләренең дә сәгатьләрен аз гына да булса кыскарттылар. Димәк, бу инде президент әйткәнгә бөтенләй туры килми. Әйе, ул туган телендә укучы балаларга аның сүзе кагылмый дип аңладык без. Әйе. Ә шуны тормышка ашыручылар,
бүтінлей екінші түрлі іш иттілер. Мына шул рәуішлі бек дұрыс әйтәсіз, камиліктің аны шегі жоқ, үр яңадан қарап шығып, сүйіне-сүйіне бүгінгі балалар зәуғына, қарашыларына тұры келерлік, алар аңларлық әсерлерден түзілген дәрістіктілер керек. Фуат ағай, әңгеме біз шул қадар іштәлікті бара, уақытның ұзғаны сезілмейді. Міне, тапшыру бұзақында шынды ирақ сұрау бересім кейлі. Сізнің үшін тұрмышының емі, ешәуінің мәңнәсі ұл нәрсі? Тұрмыштан тәм табып ешәу. Ол тұрмыш тәмі деген әйбір ол бейкен түшінші әйінді. Ләкі мұна бүгінгі қалімді деп әйтегенді, бүгінгі ешімді, мен енді мүмкен қадар әйтәсі сөзімні әйтіп қалу, еш шағында әлі мұна үлкенейгәш, уақыт көбейгәш, үшләп бітірірмін деп, шетке әтіп қойған үшләрімні тәмамлау, ә олар ескеткеш көп. Мұна ялғыш екен ол, ешірек күшілерге әйтәсім келі, олай шегіріп қоймағыз. Шынки үлкенейгәш, үшләу мүмкенлігі шекләне, әне шул еш жағанда қызған уақытта үшләп қалырға керек. Мұна шуларыны үшлей алсам, әлбетті балаларымның оңышлы үшлерін, оңышлы, бәқітлі, рахат ешуілерін көре алсам, аларының игіліклі, тәуфиқлы болып ешуілерін тұйсам, енешемді шушылай бит. Менің үшін шолайынды ешау рахаты, ешау емі қазір. Фуат ағай, бүгізі рахмат сізге. Тұрмыштағы әлі башқарасы үшлеріңіз көп болсын. Біздің тамашачыларымыз, радио тамашачыларымыз, қар вақытта сізнің тауышығызны ішітіп, сүйініп ешесіндер. Сізге есенлік, саулық тілеп қалыңыз. Амин, рахмат, рахмат.